Şel ауданында да он саусағынан өнер тамған іспер жандар аз емес. Тігін тігу кәсібінің көкжиегін кеңейтіп жүрген кәсіпкерлердің тіршілігімен әріптесім Елдос Асан танысып қайтқан болатын. Бейнематериалға зер салайық. Жеңіл өнеркәсіпті өркендетуге өз үлесін қосып жүрген жанның бірі Бидайкөл ауылының тұрғыны Нұргүл Бақымова. Негізгі мамандығы мұғалім. Бала бағбанның бизнеске бет бұруына өзі тәрбиелеген оқушының фестивальдегі жеңісі түрткі болған. Содан Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы арқылы бизнес бастау жобасы бойынша білім алып, 505 мың теңге грантқа ие болыпты. Содан бері міне 3 жыл болды, осы тігінмен айналысып жатырмын. Онда да тігін түрінде мен ұлттық өнерді жаңғырту барысында қол өнермен, соның ішіндегі құрақ, мынадай ою көрпешелер, қыз жасауларымен айналысамын. Бұл өнер маған сонау кішкентай кезімнен анамнан дарыды десем болады. Өзімнің мамандығым ұстаздық болғаннан кейін тек бір адамды, екі адамды ғана жұмыспен қамтып қоймай, басқа 5 жастан бастап балдарды, осы қыздарды қол өнерге баулып, осындай аудан орталығында қол өнер орталығын ашқым келеді. Ісмер анимациялық пішіндегі киімдерді де тігуді де қолға алған. Әр жақтан келеді, мысалы Атыраудан келеді, Атыраудың мәдениет үйінен келеді, жазда сояққа салып жібердім. Қазіргі мына үлкен размердегі 6 қоян жаңа қорған ауданынан түсіп тұр мәдениет үйінен. Қалғаны Байқоңыр елді мекеніне жіберіледі. Оның алдында осы Шел ауданындағы жеке балабақшалардан тапсырыс түсті. Ешқандай мезгілді таңдамайды, жазда болсын, күзде болсын, көктем болсын, қыс болсын. Үнемі тапсырыс түсіп тұрады. Тігін тігуден нәсібін тапқандардың тағы бірі Тоғжан Мұсаева. Қазір ол ауданда ателье ашып, тұрғындарды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Осы тігін цехын 2015 жылы аштық. Бір адам болып ашып, содан кейін екі адам, үш адам жаймен деп адамдарды жинап, білмеген жерін үйретіп, қазіргі таңда 12 тігіншім бар. Өзім анама ұқсап тігінші болғым келіп, сол мамандығыммен қызмет жасамай, осы тігін саласын таңдап, халықтың алғысын алып, бөленіп келе жатқан жайымыз бар. Біздер тапсырысты жан жақты қабылдай береміз. 2015 жылы осы шеберхананың іргетасы қаланғалы бері осында жұмыс істеп келе жатырмын. Осы Шиелі ауданының халқының перделерін тігіп жатырмыз, үйлерінің көрпешелерін, көрпелерін тігіп жатырмыз, қайта өңдеулерін жасап жатырмыз киімдерге. Келесі кейіпкеріміз де ине мен жіпті иілдірген, тек әйел заты секілді көрпеше пішіп, құрақ құрмайды, аяқ киім тігеді. Шеген Қодаманов ауылының тұрғыны Жандәулет Қариевтің бұл кәсіпке келуіне денсаулығы сыр беріп, негізгі жұмысқа жарамсыз болып қалуы себеп. Біздің ата-бабамыздан ұстап алған, атамның, әкемнің әкесі де ұстап алған, сол бір әйелдің жасауымен бүкіл соның киіміне дейін, зергерлігімен, аяқ киімімен бәрімен айналысқан. Содан мен әкем көрген білгенін маған үйретті. Одан қарай ары қарай өзім алып кеттім. Осы 2020-дан бастап осы жан-жаққа тапсырыспен шыға бастадық. Қазіргі таңда Қостанай, Көкшетау, Петропавл осы аймен алдағы айдың өзі тапсырысқа толып тұр. Арнайы тапсырыс болғаннан кейін ол қонышын еске сызуға байланысты. Сол алған байланысты бізде 45 мыңнан ең қымбаты. Одан кейін 30-25 мыңнан аяқталады. Мәселерде сол жоба 25-30-35 мың болып қонышына байланысты, материалына байланысты, істелуіне байланысты. Одан кейін саптаметіктеріміз сол 120-дан бастап 150 мыңға дейін барады. Кәсіпті аядай ғана жерде 1-2 бізбен ғана бастаған шебер бүгінде әбден шыңдалған. Тәжірибесі толысқан ол енді ауылдан шағын цех ашуды көздеп отыр. Себебі сұраныс жоғары дейді. Ұстаздар таптық. Олардан тәжірибе алдық. Сөйтіп осындай жағдайға келіп отырдық. Құдай қаласа, осы ауылдан команда құрып, сол командамен жұмыс істеп, жан жаққа қызмет шығарып, үлкен цех салсақ, сонымен өзіміздің қазақ жігіттеріне үйретіп, әр жерге осы цехтар салып беруге сондай мақсат болып жүр енді. Иә, Шиелі ауданында тігін шеберлерінің жаңа шоғыры шығып келеді. Қазіргі таңда аудандық индустриалды аграрлы колледжінде тігін өндірісі және киімді үлгілеу мамандығында барлығы 70-тен аса студент гранттық негізде білім алуда. Балаларды бір жағынан еңбекке баулу мақсатында жан жақтан тапсырыс аламыз. Екінші курстар қазір колледжімізге алғашқы әскери дайындық сабағына арналған әскери киімдерді қабылдап жатырмыз, уже тігіп жатыр оны. Үшінші курсымыз бала бақшаларға құрақ көрпешелер тапсырыс алып жатыр. Төртінші курстар Алматы басқа жақтан сырттан алып жатқан фабрикалардың жаңағыдай өнімдерін, яғни киімдерін
тапсырыс алып жатырмыз. Тапсырыс алған кезде бізге түсіретін табысқа біз өзімізге қажетті заманауи тігін машиналарын қабылдап жатырмыз. Мен осы колледжге оқуға түскен кезде ең бірінші біздің ұстазымыз осы қызығушылығымызды одан әрмен қарай арттырды. Біз карантин уақытында маска тігумен бастадық. Сол арман қарай военный киімдерді тіктік, аспаздық киімдерді тіктік, көптеген спец одеждаларды тіктік. Қазіргі таңда осы заказдарды қабылдаймыз, тапсырыстарды қабылдаймыз. Мен осы Қарағанды қаласында өткен World Skills-ға қатыстым, бағымды сынап көрдім. Сол Қарағанды қаласында мен пальто тіккен болатынмын. Одан кейін Жаңаорған ауданында өткен World Skills 2022 облыстық іріктеу байқауында пальто тіктім. Ол жарыста мен екінші орынды иемденген болатынмын. Қазіргі таңда осы республикалық чемпионаттың үміткері болып табыламын. Жеңіл өнеркәсіп болғанымен артылатын жүк ауыр салаға сұраныс жоғары. Бұл ретте мамандарды машықтандырып, материалдық техникалық базасын заманға сай жабдықтап отыру маңызды. Осы орайда жеңіл өнеркәсіптің көкжиегін кеңейтіп жүрген жандарға жаңа жыл қарсаңында облыстық атамекен кен кәсіпкерлік палатасы сый құрмет көрсетті. Құрметті Нұргүл Базарбекқызы, сізге өңірде кәсіпкерлік саласын көркендеуіне, сондай-ақ отандық өнім өндіруші ретінде аймақ экономикасының дамуына қосып келе жатқан үлесіңіз үшін алғысымды білдіремін. Құрметпен облыстық атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы директоры Пірмұхамет Сыздықов. Елдос Асан, Санжар Мансұр, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.